Сәлеметсіздер ме? Қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Маңайым көзге көрінбейтін қара түнек. Мысқалдар салмағым жоқ, жеп жеңілмін. Қол аяғым қанат секілді жайылып, басым зымыранның тұмсығындай болып тік шаншылып, қара түнекті қақ жарып ұшып келемін. Ғарышта жүрмін бе, білмеймін. Әйтеуір сұмдық жылдамдықпен кетіп бара жатқанымды сеземін. Әлден уақытта көз ұшында тебеннің жасуындай бір сәуле пайда болды. Соған қарай зымырап келе жатырмын. Манадан бері маңайымның қара түнек болғаны, туннелдің ішінде келе жатқан екем ғой деген ой келді. Әйтеуір шексіз бір дәліздің бойымен келе жатқандаймын. Жарыққа жақындаған сайын көлемі де ұлғайып барады. Көп ұзамай, бір тылсым дүниеге ене кеттім. Екі аяғым кәдімгідей қатты жерге тиді. Жан жағыма қараймын, жап жасыл жазық дала. Өрнектелген жасыл кілем дерсің құдды. Әдегенде кіндік қаным таңған шәлкөде жайлауыма деп қалдым. Бірақ аспанмен таласқан хан тәңірімен жоңғар алатауының сілемдері қайда кеткен? Алақтап жан жағыма қараймын дегенше кенет жібектей ескен саумал жел тынысымды ашып көкірегіме толып тамыр тамырымды қуалап ала жөнелді. Қандай ғажап саф ауа. Әп сәтте миымды тазалап жан дүниемді жадыратып жібермесі бар ма? Қалжырап қалған денемді күннің мейірімді шуағы мол нұрына ол шомылдырып жатыр. Қайда келгенімді білмей дал болып осымен қайда жүрмін деп ойлап үлгергенімше болған жоқ. Ғайыптан үкідей үлбіреген қос ару пайда бола кетті. Екеуін егіз бедерсің бір-бірінен аусайшы. Жұмыртқадай әппақ уыз жүзді қоңырқай қой көздерінен шексіз мейірім төгіледі. Аш беліне төгілген жібектей шаштарын ай, шіркін. Етек жеңі мол ақ жібек көйлектерімен мақпалдай қара шаштары самал желмен желбірей ойнап көзіңді арбайды. Әппақ қасықтай жалаң аяқтарының ақтығына таңырқап қараймын дегенше талшыбықтай бұралып майысып қана аға, біздің әлемге хош келдіңіз деп адамша тіл қатты. О тоба, неткен жұмсақ та әуезді үнеді. Құлағыма жағып жанымды елжіретіп жібергені. Хош көрдік, қарындастарым. Мен қайда жүрмін деп сұрадым. Сіз мәңгілік дүниесіне бет алдыңыз. Тәніңізден бөлінген жаныңыз әр уақтар әлеміне келді деді біреу. Осы сәт әлгінің мейірім төбе қараған жанарының шуағына баттым да кеттім. Бала кезімде анам осылай жақсы көріп қараушы еді. Сәтінше есімді жинап, тәніңізден бөлінген жаныңыз дей ме деп шошып кеткем. Ойбай, төртінші мүшелге енді ғана енгенде, ештеңенің қызығын көрмей, ең болмаса артыма ұрпақта қалдырмай, мақұрым кеткенім бе? Қан қысымын көтеріле беруші еді, содан соңғы жолғы құлағанымнан тұрмағанмын ғой. Сорлы анам зарлап қалды-ау. Әйелім не болып жатыр екен деп ойлап үлгергенімше, екі қыз мені екі жағымнан демеп қайтадан қалықтай жөнелдік. Бірталай уақыт ұшып отырып бір жерге қонғанымызда, жапырлап жүрген адам қарасы көзге шалынды. Бәрі де әппақ киінген. Кебін деген осы болар деп ойладым. Еркек әйелін ажырата алар емеспін, бәрінің басы таптақыр. Шаштарын жалтыратып алғызған. Орталарына араласа бердім. Үр ме, періште ме, әлгі екі қыз көзден ғайып болған. Әкем, жеті қат жерден кейін жеті қат көк болады деп отырушы еді. Мен сол жеті қат көкте жүрген шығармын деп долбарлап, жан жағыма алақтап қарап келе жатсам, алдымнан мектепте бірге оқыған, сыныптасымда мен шыға келмесім. Бұл өліп қалғалы қаш жан. 30 жылдан асып кеткен шығар. Таң қалғаннан көзім бақырайып, сос деп тұрып қалыппын. Өзі сол баяғы өрімдей қыз қалпы. Шашына бантик байлаған үстінде мектеп формасы. Бойы ортадан төмен, екі көзі тұздай, екі беті анардай, денесі тығыншақтай, күлегеш сары қыз болатын. Саусағыңды көрсетсең күлетін, денесі тырсылдап, түртіп қалсаң жарылғалы тұратын. Сары қыз, піскен дарбыз деп мазақтайтынбыз. Әкелеріміз аталас болған соң мені бауыр тұтатын. Сәрсен деп мені көргеннен қуанып айқайлап келіп бас салды. Дәмеш ау деп мен де жылы шырай таныта қалдым. Арғы жағымнан оның баяғыда қайтыс болып кеткенін ойлап, қорқып та тұрмын. Сонда да ілтипат білдіріп қалайсың деп қоямын. Менен несін сұрайсың біліп тұрып? Өзің қалайсың? Ана дүниедегілерден қандай хабар әкелдің дейді, кәдімгідей мені әңгімеге тартып. О, дүниедегілер бізді ана дүниедегілер дейтін сияқты. Баяғыдай басын бұлғаңдатып, жанары жайнаңдап, оң аяғымен жер тепкілеп тұр.
Баяғы да осы дәмешті зорлап кетіпті деп естігенде, апам, өзінің жеңілтектігінен тапты, несі бар еді, солармен істегені есіме түсті. Не хабар бар дейсің, әркім өз нәпақасын тауып жеп жүрде деймін. Жалпы мен сөзге жоқ адамын. Оның үстіне, өзім шошып тұрғанда, жер үстінің әңгімесін қайбір сапыра қояйын. Өзімнің өліп, о дүниеде жүргенім мынау, оған сенбейін десең, осыдан 30 жыл бұрын, о дүниеге аттанып кеткен дәмешпен әңгіме шертіп тұрған соң, қалай сенбейсің? Неге менің алдымнан сен шықтың? Өлген адам жәннатқа, не тозаққа барады деуші еді ғой. Деп өзіне қарсы сұрақ қойдым. Сәрсен, сен менің ажалымнан бұрын, қорада арқанға асылып қалғанымды білесің ғой. Өзіне өзі қол жұмсағандар мына жүргендер сияқты, екі дүниенің ортасында қалып қояды екен, солай сандалып жүрмін деп мұң шақты. Ана дүниеден келген өзің сияқты таныстарымды осылай қарсы аламын. Оларды мүңкір-мәңкірдің талқысына алып кеткенше жолығып қалам. Жаным әлі жай таппай, жан ұшырып жүргенім осы, Сәрсен-ау деп жерге қарады. Есіме тағы осы дәмешті жерлеуде ауыл молдасы жаназа шығармаймын деп әлек салғаны түсті. Әке шешем, сұмдық-ай. Молда ата жаназа шығармаймын, ата баба қорымына қойдырмаймын, өзіне өзі қол салған, харам депті деп келген. Дәмештің ата-анасы қызынан айырылғандарын естіп, аңырап жайлаудан түсіп, ауылдағы ағайындары сабырға шақырып, жас бала әлі ақылы кірмеген ғой, артын ойламай өз-өзіне қол жұмсады. Мүмкін кеткен шығар, қан жерге деп молда атаны жаназа шығартуға көндірген екен. Кеңес үкіметінің заманы, қожа молдалардың әрең күн көріп жүрген кездері. Кәмінеспін дегендер қызыл билеттен айырыламыз деп өлім шығарған жерге бармайтын. Ауданнан білесе шығып, жағдайды тексерген соң, ауылдың фельдшері мәйітті қараған екен, қыздың зорланып, абыройынан айырылғаны нақтыланыпты. Қыз зорлаған күдіктілер ауылға құрылыс жүргізуге келген студент отрядының жігіттері екен. Бір екеуі жоққа алынып, қаладан олардың жетекшілері келіп, қыз зорлады деген айыптан арашалап, істі жылы жауып тастапты. Ақырында студенттердің ала жазда еткен еңбектері еш болып, бәрі көк тиынсыз кері қайтарылыпты. Күнгі күйіп жүріп, студенттердің салған үйлері мен қораларын колхоз басқармасы өз есептеріне енгізіп, қаржысын қалтасына басыпты. Ел біраз уақыт осылай шуласқан. Менің ойымды бөлген дәмеш, бауырым, сендер мен өлгеннен кейін қарындастарыңның намысын жоқтап, сол жігіттерді ең болмаса бір сабап алмадыңдар ма? Деп жоқшысына жәудірей қарады. Жанарыңмен жерді тесіп, біз жан жақтан жиналғанша студенттерді қайтарып жіберіпті, еңбектерін төлемей дедім, бар тапқаным. Шынында біздің сыныптың ұлдары қарындасымызды аяп, зорлықшылдарды жазаламақ болып, жиналып жатқанда, шу шықпасын деп ауылдық кеңес төрағасы студенттерді бір түнде Алматыға қарай көлікке салып жіберіпті. Жау кеткен соң қылышыңды тасқа шап дегендей, бес жігіт ісімізді қайрап қала бергенбіз. Кейін қолымыздан келгені барлық сыныптастар жиналып, дәмештің жас топырағының үстіне азагүл қойып, қыздар жылап, ұлдардың көңілі босап, ауылдың тау жағындағы зираттан жаяу қайтқанбыз. Өмірдегі болатын неше түрлі сұмдықтың басын солай ерте көргенбіз. Біз мектепті бітірген жылы жазда ауылға студенттік отрядтың жігіттері келіп, малшыларға қора қопсы салыпты. Олар тыныш жүрмей кешке қарай ауылдық клубқа келген қыздарды айналдырып ермек етеді. Сол жазда серілердің екі-үшеуі топталып біздің дәмешті зорлап кетіпті. Ол кездің қыздары оң жақта еркелеп жүргенде періште қалыптарын сақтайтын, құтты орнына қонатын кезі келгенде қызғалдақтай үлбіреген пәк қалпында шымылдыққа енетін. Болашақ жарына алғашқы түні аманатын тапсыратын. Сондай жауапкершілігі бар қазақ қызы ең алдымен өзінің адалдығын сақтап ақ босаға аттайтын. Зорланып қалған дәмеш, енді қай бетіммен болашақ жарымның ақ төсегіне барамын деп қорланып кетсе керек, өзіне өзі қол салудан тайынбапты. Мал қораның ішінде асылулы тұрған қызды бірінші болып сиырды өріске айдауға шыққан көршінің жас келіні көреді. Келіннің тілі аузы байланып, қора жақты нұсқап жылай бергеннен атасы келіп қараса, біреу асылып тұр екен дейді. Қария жанқалтасындағы бәксін суырып алып, астапыралла. Біз сімілә деп жіңішке жіпті қиып жібереді. Әке шешесі жайлауда малдың соңында жүргенде ауылдағы үйде жалғыз қалған қыздың мәйітін ешкім көрмеген. Ауылдық фельдшер келіп асылып тұрғанына үш күн болған деп нақтылап мілесі шақыртады. Ел улап шулап жүргенде алғаш көрген келін шошынғаннан кешке қарай ішіндегісін тастап қояды.
Шошаңдаған албасты, өзі кеткенімен қоймай тұқымынды құртып кетті деп, жас келіннің енесі ауланы басына көтеріп жылап, қара жамылып отырған үйге барып шу шығартты. Қой айналайын, сенің келініңнің құрсағына жомарт Алла тағы берер, мына қыршыннан қиылған қыз енді бір жола жоқ қой. Деп абысындары көрші әйелді әрең сабырға келтіріпті. Дәмештің жалған дүниеден жазықсызда мезгілсіз өткен ауылымызда біраз әңгіме болып, әже аналар қыздарына қатал қарап, әке атаулы. Остан жаман атың шықса, атып өтеп қыздарына. Сол дәмештің жаны, жай таппай екі дүниенің ортасында әлі жүргені мынау. Менің мардымсыз жауабым жақпады ма, әлде бұл жақтың тірлігі сондай ма, кенет дәмешім менімен қоштаспастан көзден ғайып болды. Қайтадан жалғыздан жалғыз, жан жағыма алақтап қарадым да тұрдым. Өз күйіме енді ғана назар аударғам. Үстімде ауруханадағы ақ желбегейім, аяғым жалаңая. Жағымды сипасам, сақалым өсіп кеткен екен, алақаныма инедей қадалды. Басымды ұстап көріп едім, шашым да қауғадай. Көзім де қанталып кеткен шығар, қаным көтерілгенде көздегі тамырларым жарылып, жаралы қасқырдың көзіндей болып кететіні болушы еді деген ой келді. Маңайымда тырс еткен тірі жан жоқ. Бір кезде алдымнан құйрығына қалбыр байланған ала мысық пайда бола кетті. Алдыңғы артқы екі аяғынан тік тұрып, құдды адам құсап, маған мөле ғай. Оның мына түрін қызық көріп, тесілген күйі тізерлеп отыра қалдым. Жанарын жанарыма қадап тұрып әлекетің. Шошына қалып, сен қайдан жүрген жан иесің? Дедім. Мен баяғыда өзің құйрығыма қаңылтыр қалбыр байлап, оған жанармай шыланған шүберекті тығындап, от қойып өлтірген ала мысықпын деді, кәдімгідей тіл қатып. Қой ол сұмдықты ойлап тапқан арғы көшедегі қадыр деген әпер бақан еді ғой. Дедім ұялғанымнан күмілжіп. Ойлап тапқан ол болса, сол сұмдықты мына қолыммен жасаған сен болатынсың. Бармақтай кезіңнен істемейтін бәлең жоқ еді. Құйрығыма байлаған қалбырдың өртінен қашып, өкпем күйіп жүріп өлдім. Менің қарғысым балаларымның обалы сені жібермеді. Суыр біткеннің ініне су құйып, балаларын тұншықтырдың. Иттерді төбелестіріп, қораздарды таластырып, қан жоса етіп өлтіретінсің. Үш аша мен торғайларды қан шақырдың. Ер жете келе, аңға шығып, қырдағы қоян мен қырғауылға жаудай тидің. Түлкі мен қасқырдың қанын судай шаштың. Солардың бәрінің артында әлі жетілмеген күшіктері қалғанын ескермедің. Хайуан болса да, оларды бір жаратушы жаратты, сен обал сауапқа қарамадың деп Алла мысығын тоқтар емес. Құдая, о заманда бұл заман мысықтың адамды тергегенін кім көріпті? Мысықтың алдында мүсәпір болып отырғаныма намысым келіп, әй, Алла мысық. Хайуан өлтірген жалғыз мен бе екенмін. Еркек болған соң, қолыма мылтық алып, аңға шықтым. Ел қатарлы аң ауладым. Оның несі ерсеген? Деп ақтала бастадым. Ел аң ауласа шамалап аулайды. Сен қырып салатынсың. Хайуанның еркек ұрғашысына, емшегінен аққан сүтінің обалына қарамай сұлататынсың. Атылған хайуандардың аштан өлген балаларының да обалы сенің мойныңда кетті. Содан бір перзентке зар болып жүрсің мынау. Артыңда ұрпақ та қалмады деп мысығым жер жебірмей жетіп барады. Шыдамай атып тұрдым. Менен шошынған ала мысық құйрығына байланған қалбыры қаңғырлап безе жөнелді. Оңбаған. Жан жарамды тырнап кеткенін қарашы. Шындық қашанда ашық ой. Бір перзентке зар болып жүргенім өтірік пе? Апам да жалғызыма келгенде неге тарындың, Аллам? Сормаңдай балама бір шек өкпеңді қисаңшы деп еңірегенде етегі толатын. Ешқайсымызда соның арғы себебін тіп төркінін қазбалап көрмеппіз. Мына ала мысық менің көк түйініп кезімнен хайуанат атаулының қанын судай шашып, тұқымын тұздай құртқанымның өтеуіне өзім тұқымсыз қалғанымды бетіме шыжғырып басып кетті. Енді ол қатемді қанша зар елесемде жөндей алмаймын. Анам сорлы жылай да жылай көзінің ұры қайтты. Пұшпағы қанамаса да қыздай алған жарым ғой, әйелім қара жамылып жалғыз отырған шығар. Жаным құлазып басым ауған жаққа тарта жөнелдім. Жол ұзақ барады. Алдында жер басып жүргінде едім, бір кезде байқасам, көкте жүрмін. Айдын шалқар көлдің үстінен ұшып өттім. Төменде ағаштарының басы аспанмен таласқан, жайқалған бақ көрінді. Қайтадан жерге түсіп жасыл қыратқа келдім.
Бақтың ортасында алаңқай бар екен. Оның маңайындағы түрлі түсті гүлдерден көз тұнар. Әлгі жердің хош иісі қандай. Қатарлап бірнеше сәкі қойылыпты. Біріне барып аз кем демалайын деп жақындадым. Мен сияқты ақ кебін киген біреу ары қарап отыр. Ала мысықтан басқа тірі жан көрмей ішім пысқан мен оның сырт жағынан жақындадым. Желкесінің күжірейгені, тақырлап алған бас құйқасының қатпары мен құлағының бас терісіне жабысып біткені. О тоба, 20 жыл бұрын жол апатынан қаза болған әкемді есіме түсірді. Сәкіге жақындаған сайын ет жүрегім елжіреп барады. Не болса да жанына барайын, кім болса да тілдесейін деп шештім. Сол сәт, дүниенің қорлығы, мынандай ғажайып өлкеде тірі жанды кестірмеу екен деген ойда жылт етіп үлгірді. Сөйтіп мысықтабандап сәкіні айналып алдынан шығып, ана кісіге көз тастаймын дегенше, тіл аузым байланып қаттым да қалдым. Әкем, ол да маған аласы мол жанарын тіккен. Сол, кәдімгі өзімнің туған әкем. Мен Талғардағы ауыл шаруашылық техникумын бітіріп, одан үйленіп, енді қатарымның алдына түстім бе дегенде, егін басында тракторы аударылып, астында қалып, бақилық болған. Содан артымнан ерген қаздай тізілген бес қарындасым мен анамның жауапкершілігін мойныма алып қала бергем. Мына отырысында сол қалпы түк өзгермеген. Сүйекке түскендер басы шынжыр табанның астында қалып, түрінен түк қалмапты. Көрсетпеңдер, шошып қалар. Деген соң біз байқұс әкемізді соңғы рет көре де алмадық. Содан бір жеті бұрын жер жыртуға кеткен әкемізден осындай жағдайда көз жазып қалған едік. Алда, қайран әкем. Мына отырысында сап-сау. Басы да бүтін. Мен жақындағанда орнынан көтеріліп, сәрсен, сені мұнда қандай жел айдап келді? Деді салғаннан. Түрі түтігін кіреп тұр, баяғыда жақтырмағанда осылай қарайтын. Амандасарымды, не сұраққа жауап берерімді білмей, сасып қалдым. Кім білсін, есімді жисам осы жақта жүрмін ғой дедім, бір кезде тілім шығып. Ақталғаным ба, білмеймін. Әй, баламай, өмірі асығып, бастаған тірлігіңді соңына жеткізбей жүретін ұшқалақтығың бар еді. Бұл жолы да сол кейпіңе келіпсің деп налып, орнынан тұрып кетті. Ассалаумағалейкум, көке. Деп қос қолымды ұсынып едім, естімегендей мән бермеді. Әкем басын шайқап, орнына қайта отырды. Неге жазып қойғанымды түсінбей, басым қатып, жанына жайғастым. Әй, дәлдіршімай. Әй, дәлдіршімай. Қайтейін сені. Атқаратын қанша шаруаң бар, бәрі қалды артыңда. Ең болмаса тұқым тастап барып келмедің бе? Деп дәл баяғыдай қазан басын шайқап тұр. Келініңіз бала таппаса қайтем. Дедім жер шұқып. Бала таппаса, бала табатын қатын неге алмайсың? Сенмен қатар ана Өтелбайдың баласы үш әйелінің әр қайсысынан 3-4 баладан топырлатып жатыр ғой. Қызметтен қуатын баяғы Совет үкіметі жоқ, шариғат жолымен некеңді қидырда ала бер. Асырайтын өзің. Бес баланы баға алмасаң неғып шалбар киіп жүрсің. Енді тұрсың мынау, тұқымды тұздай құртып. Қайт кейін. Алдымен менің айтқандарымды құлағыңа құйып, санаңа тоқып ал. Отыр мында. Деп сәл жылжып, жанынан орын ұсқады. Жазған құлда жазық бар ма, әкемнің жанына тізе түйістіре жайғастым. Бірде. Деп күректей алақанын жайып, ондағы таяқтай саусақтарының бас бармағын бүкті. Бір деп мен де оның жасағанын қайталап бетіне қадалдым. Балам, менің әкем тұсау тауып алсам, тұсауым шығады деп қорқып, біреудің заты тұрмақ, жерде көлденең жатқан ала жіпті аттамайтын. Сенік емес пе, алма? Деп маған да алдырмайтын. Мен саған дұрыс тәрбие бере алмадым ба, мұна сен жерде ен жатқан дүниені алмақ тұрмақ, біреудің маңдай термен тапқан, ақ адал нанын тартып алатын болып жүрсің. Қайдан пайда табам дегеннен басқа ойың жоқ. Аспандағыны алмап, жердегіні жалмап келесің. Мен айтпасам, кім айтады саған? Қазір сенің замандастарында дүние жинаудан бәсеке басталды. Ол дүние харам жолмен келіп жатырма, адал жолмен жиналып жатырма, жұмыстарың жоқ. Рекет болдыңдар, рейдер болдыңдар, әйтеуір жалмап жатырсыңдар.
Қарғыстан да, обалдан да қорықпайсыңдар. Соның жолында жүріп міне, осы халге түстің. Миыңа қан құйылғанша қарамадың. Сол дүниені қалдыратын артыңда ұрпақ жоғында ойламадың. Қалды бәрі. Қарындастарыңның күйеулеріне жем болып. Деп қарасынан аласы көп көзімен тесіп жеп барады. Айтқанның жаны бар, ұяттан жердің тесігін табалар емеспін. Енді олай жасамаймын дедім бала кезімдегі бір тентектік істеп қойғанда кешірім сұрайтын әдетім мен. Иә, жасамайсың. Өліп жатсаң қалай жасайсың? Деп зекіп жіберді. Екінші. Деп таяқтай болған сұқ саусағын бүкті. Мен де өз сұқ саусағымды бүгіп бетіне қарадым. Табысыңның оннан бірін садақаға беруді ұмыттың. Садақаны сауыңда бер дегенді есіңнен шығардың. Намазға жығылмасаң да жұма сайын тобырға еріп, мешітке жұма намазға барып жүргеніңмен, молданың уағызы бір құлағыңнан кіріп, екіншісінен ағып кетеді. Әйтпесе, имамдар айтудай айтып жүр ғой. Ауылдың халқы түгелдей нанын жеп отырған жап-жақсы наубайханаң бар. Табысың да тәп-тәуір. Пайдасын қалтаңа баса бермей, жетісіне бір рет, жұма күні тұрақты сатып алушыларына тегін нан тара. Қалған алты күнде олар басқа жаққа бармай, ақшасын саған береді деді. Әке, өзіңіз күшті менеджер екенсіз ғой деп қойдым. Әй, сен күлкіге айналдырмай тыңдасаңшы деді әкем әзілімді онша жақтырмай. Сол кезде біз саясында отырған жаңғақ ағашынан бір жеміс жерге топ ете түсті. Мұнда да жаңғақ бар екен ау. Деп еңкейіп алып едім, әкем, қой, бұл жерден дәм ауыз тиме. Жер бетінде шаруан көп. Деп қолымдағы жаңғақты қағып тастады. Енді үште. Деп әкем әңгімесін жалғастыратын ыңғай танытып ордан терегін бүкті. Көңілін жықпайын деп мен де үшінші саусағымды бүгіп қойдым. Үш. Әкем әр сөзін шегедей қадап бұлай деді, анаңды Меккеге апар. Анаңды үш рет Меккеге арқалап апарсаң да ақ сүтін өтей алмайсың деген бар, қазіргі кезде арқалап апармайсың, тез жеткізетін ұшақ бар. Ананың ақ сүтін өтерсің, өтемесің, әйтеуір шешеңді апарып қайтсаңшы. Жақсылықты алдымен анаңа жаса дейді ғой. Барғанда қағбаның маңайында тағы басқа рәсімдерін жасағанда жетелеп жүрсең соны арқалағаның деп есепте. Деп маған анамды тапсырып тұрып, дауысы сағыныштан болар, сәл дірілден кіреп шықты. Мақұл, көке. Деп бұл өтінішін шын ниетіммен қабылдадым. Достың алдындағы парыз дегенді де ұмытпа, досқа адал бол. Соған байланысты бір тәмсіл айтайын деді де, жылжып жақындай отырып, екі қолымды жып-жылы қос уысына салып, жанарынан ерекше бір мейірім төге қаратты, әңгімесі сабақтады. Енді жатушының алдында жауап беретінімізді естіген шығарсың деп алды да. Менен жауап күтпей жалғастыра берді. Сөйтіп жаратушының алдында жауапталған соң, жәннатқа жөнелтілген екі дос өздерінің үшінші серігінен хабарсыз болып, тамыққа түсіп қалды ма деп қатты алаңдапты. Содан жаратқан ие келіп, осылай да осылай жан досымыздан көз жазып қалды. Ол мұсылмандықтың бес парызын адал атқарып жүрген, досқа адал жан еді соны, бізбен бірге жәннатқа жіберсеңіз болар еді деп куәлік беріп өтті. Жаратқан иенің пенделеріне деген махаббаты сондай, жамағат айтса, сөзін жерге тастамайды екен. Ал ата-анасы айтса, қабылданбайтын көрінеді. Сөйтіп сол достарын жәннатқа алдыртыпты. Қандай жағдайда да қолдайтын сондай адал достарың болсын. Байқауымша сенде ондай дос жоқтың қасы деп айтқаным шындық па? Дегендей жүзіме барлай қарады. Мен не дейін, сөзі дәл келіп тұрса. Үндемей жер тесіп отырмын. Әкем терең бір күрсініп алып, аманатын ары қарай айта бастады. Енді соңғысы, тұқым жалғауды ұмытпа. Оның жолын саған мен үйретпеспін. Нәпсінің құлы болуды тоқтат. Ал мен енді ана тауда асып өз мекеніме кетемін. Сен фәниге қайт, ол дүниеде бітпеген істеріңді бітір деп әңгімесін зілмен аяқтап сәкіден көтерілді. Таудың арғы жағында не бар, көке? Деймін әуестігім ұстап. Онда бақи бар. Ол дүние бірнеше қабаттан тұрады. Мен соның жоғарғы қабатындамын. Көке, адам өлгенде мүңкір, нәңкір деген періштелер сұрауға алады деуші еді. Мені әлі сұраған жоқ қой деп едім, әкем, оны қайтесің? Әлі көрге түспедің, көресіңді көрмей, көрге түспейсің деген осы. Амал дәптерің әлі жабылмаған соң, періштелер сұраққа ала алмайды.
Kıyamet kayında barşa jan sotalıp künäsi köpter tozaqqa tastalat. Künäsizder jumaqqa barad eken. Bar endi jolun uzaq dedi aketayım mağan qıymastıkpen köz tastap. Endi qaşan kezdesemiz. Dep men de qıya almay tırmın. Munda adamdar qartaymay ma, akem äli 40-dagı qalpında tipti menen jas körinedi eken. Auldagı onun qurdastarı şal bolup tayaq ustap jür. Endi kezdespespiz, tandamaşqar günü bolmasa. Dedi de akem közden qayıp boldı. Kadimbi awağa singendey äp sätte joğaldı. Sükürgündey bolup qala berdim. Turgan ornımdan keri burula bergenim sol edi, tağı da jarqıraған nurğa enip kettim. Көз алдымнан ес білгелі бергі өмірім кинодан көргендей өтіп жатты. Бір кезде жалт етіп бір елес өтті. Мезетте өтсе де таны кеттім. Талапжан. Құлым тайдай тебісіп өскен достарымның бірі. 25-ке аяқ басқанша отау құрмай жын болған кезіміз. Аласырып екі иығымызды жұлып жеп жүргенде осы Талапжанның ажалына себепкер болғанмын. Елесін көргенде қорқыныштан жүрегім тоқтап қала жаздады. Қазір жаныма жетіп келіп, мені Рысқали екеуің өлтіргенсіңдер. Деп жағымнан алса қайтем. Онсыз да кей кездері есіме түсіп кетсе, жан дүнием құлазып, қолым қанға былған баса да, жаным қанға бөгіп қалғандай аласұратыным болатын. Бағанағы әкеме деген сағыныштан жұрнақта қалмай, жүрегім аузыма тығылып, досыммен кездесіп қалуға жүзім шыдамай, бұл арадан қаша жөнелдім. Шындығында ұша жөнелдім. Әңгіменің жалғасын тыңдау төмендегі сілтемеге өтіңіздер. Қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де менің каналыма кірген кезде, осы жерде плейлист деген бөлім бар. Осы плейлист бөлімінде өздеріңізге қызықты жаңағы ақпараттарды ала аласыздар. Мысалы, қазақша әңгімелер жинағы бар, аудиокітаптар бар, нақыл сөздер бар, қызықты мәліметтер, үйлеріңізге қажетті пайдалы кеңестер бар, қазақша рецепттер, қолөнер бар. Осы жерге кіріп, өзіңізге қызықты ақпараттарды ала аласыздар. Мысалы, қазақша әңгімелер, аудиокітаптарды тыңдағыңыз келсе, осы жерге кіріп, осылай өзіңізге ұнаған өзіңіздің жасыңызға сай әңгімелерді тыңдай аласыздар. Барлығы өмірден алынған болған оқиғалар. Сондықтан менің каналыма тіркеліп, қазақша контентті қолдап отырыңыздар. 100 000 оқырманға жетейік.